Hey, ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Достар, соңғы кезде менің арнамда дизлайк пен жаман комментариялары көбейіп кетті. Оның бір себебі бар, яғни Алик KZ Q-Style'дан шығатын кезде бізді жамандап кетті. Сол үшін менің каналымнан көбісі шығып дизлайк басып жаман комментариялар қалдырып кетті. Ол комментариялардың көбісі мынадай болды: Нұр Channel, маған сенің каналың қатты ұнаушы еді, бірақ Алик KZ айтты, сондықтан мен сенен шығамын, давай деп жазып кеткен. Мен оны мүлдем түсінбедім. Егер де менің канал мұнап отса, ол неге шығады, түсінбедім. Яғни Алик KZ айтты, сол үшін мен шығамын. Ондай әңгіме болмайды, достар. Сіздер өздеріңіз ойлануларыңыз керек, өздеріңіз ойланып қарауларыңыз керек. Яғни мынау маған ұнайды ма, мен оны до конца көремін. Алик KZ айтты, сол үшін шықпаймын. Яғни Алик KZ сіздерге мысалы тұрады 10 этаждан секіріп кетесе, барып секіріп кете саласыздар ма? Сол сияқты ғой, достар. Өздеріңіз ойланып, өздеріңіз тұрақты болуларыңыз керек, достар. Содан кейін Алик былайынан айтқан болатын: менің кланым мені қолданып, соңында лақтырып кетті деп айтты, достар. Мен мүлдем түсінбедім. Сіздер оған қалай сендіңіздер деген сияқты 15 адам тұрады, Аликті лақтырып жібереді ма? Достар, мен Алик KZ'ті өшін жамандап отқан жоқпын, жалпы айтқанда. Мен әшейін сіздерге түсіндіріп отырмын. Бізді неге жамандап отырсыздар деген сияқты сіздерге соның бәрін түсіндіріп отырмын. Бізде 15 адам ба, қанша еді білмеймін. Бізде үлкен біраз адамдар бар. Яғни түсініктері мол. Тұрады, Алик KZ'ті лақтырып кететіндей жағдайға мүлдем бармайды. Үлкен. Достар, бізде ешқайсы лақтырған жоқ. Алик KZ өз еркімен шықты. Яғни өз еркімен шықты да, содан кейін тұрды, біз оған еш нәрсе деген жоқ. Біз жалпы Алик KZ қайтадан орал деп видео шығардық, типа шынымен ренжіп қалған шығар, қайтадан келетін шығар, яғни прикол ұстап отқан шығар деп конкретно видео шығардық. Вообще біз оны до конца біз қолдадық, до конца сыйладық қой, достар. Білмеймін, Алик KZ тұрады да шығады да, содан кейін видео ретінде бізді жамандап кеткені мүлдем дұрыс емес болды ғой, достар. Алик KZ дейтін бізден қанша нәрсе үйренді, біз де одан қанша нәрсе үйрендік. Жалпы айтқанда біздер дейтін бауыр басып кеткендеріміз ғой, бір-бірімізбен бөлісіп жүрген жігіттеріміз ғой, жалпы айтқанда, достар. Алик KZ татуы бізді неге үйтіп жамандап кетті, мен соны түсінбей отырмын. Содан кейін, достар, қараңыздар, Алик KZ-ның арнасына кіретін болсаңыздар, бізбен түсірілген видеолар өте көп. Сол видеоның біреуін Алик KZ еске түсірмеді ма, сонда ана сөздерді айтатын кезде қараңыздар. Мына жақта мысалға ауылбай жігіт дейді, бомж Боря дейді да, ол дейтін нағыз ертегі ғой, достар. Қараңыздар, превьюларын қараңыздар. Превьюларын мен қанша мен жасап берген болатын, осы үшін де қанша еңбегімді жұмсадым, достар. Қараңыздар, ВК-да жазған сөздері де бар, даталы сақталып қалған. Қаяқта еді, Нұр Channel бұйыртса превью жасап дайындап берші дейді да, мысалға ауылбай жігіт түсіріп отыр, сол кезде түсіріп бітті. Өзі 4-те жазыпты, түнгі 4-те, достар. Сол кезде монтаж жасап біткен ғой, жалпы. Оның түсінемін, ұзақ монтаж жасады, базар жоқ. Ауылбай түсіру өте қиын еді, достар. Міне типа осындай жасап берші, мен ұйықтаймын деді, давай помоги деп айтып кеттім, білмеймін, достар. Сол барымды салдым деп мынаған прикол ұстап кетті, базар жоқ, базар жоқ салып кетіпті. Содан кейін сағат 6 қайырлы түн, монтаж енді бітті деді. Мен тұрдым да, базар жоқ, нағыз өнер ғой, ана сурет пейнтпен деп прикол ұстап жібердім да. Содан кейін 10:58-де жаздым да, осы превьюға кірістім, достар. Мына жақта адамдарды әр сағат қойдым. Осы үшінде бір 2 сағатын жұмсаған шығармын, білмеймін мен вообще. Ол ғана емес, достар, ауылбай жігіттің қанша сериясы бар, соның бәріне мен жасап берген болатын. Мен, достар, даталы Джонниді қостық қой, қараңыздар. Не дейді, содан не ғой, тегіс жер керек, газон емес дейді. Яғни оған ұнаған жоқ мынау сурет, достар. Ұнамай қалды да, прикинь. Без базары келесін жасап бердім, 1-2 күннен кейін. Міне, осы нормально шығар деп, деп осын қойды, қуанды. Ол ары қарай жетеді, достар. Біздер дейтін Аликке мен қанша көмектестім, ол да маған қанша көмектесті. Соның бәрін естен шығарып жіберді, білмеймін, достар, вообще. Кей кезде, достар, біздер білесіздер ме, ауылбай жігітті 6, 7, 8 сағатқа дейін түсіретін кездеріміз болатын. Яғни 6, 7, 8 бөліміне жеткенде, достар, біздер дейтін бір-бірімізден ұрыса бастадық. Не себептен деп ойлайсыздар? Өйткені адамдар өте көп болды. Біреуіне бір нәрсе айтсаң, біреуі случайно ана жақтан көлікті жарып алатын, кейбіреулер келе жатқан аударып алатын, соғып кететін, достар. Оның бәрі байқаусызда болатын. Сонымен бүйтіп ұрысуға дейін баратынбыз кейде, достар. Білесіздер ме, Алик KZ шығатын, қой түсірмеймін мен деп. Даталы сондай кездер болатын, достар. Мен ондай болмасын деп әдейі ертесіне бір чит жазып алған болатын, достар. GTA онлайнға ойлаңыздаршы. Содан кейін кірдік, жігіттер қараңдар деп машина спаунт еткен болатынмын. Содан кейін барлығы, мә саған қалай істеп отырсың деп таң қалды. Чит жазып алдың ба не? Жазба, анау мына өшір, бан аласың ғой деп айтқан болатын. Сосын мен айттым, қорықпаңдар, новый чит, бан алмайтын шығармын деп ойладым, достар. Сөйтіп түсіріп жүрдім, бәрін жынды қылып тұрып түсіріп біттік. Содан кейін, достар, ауылбайдың келесі бөлімін түсіретін кезде мен кірейін десем, GTA-ға шынымен де бан алып кеттім. Содан кейін барымда техничный барымда басқа GTA 5 сатып алдым да қайтадан GTA-ға кірдім, достар, онлайнға. Сосын жігіттер айтты, че там, неғып басқа аккаунтпен кіріп отырсың деп айтты. Мен бан алып
белетім, сол анау мынау өзім брачкамның тағы екінші аккаунты бар, соны алдым деп айтып отқан болатын. Содан кейін айтады да, дейді, мен егер шынымен де достар оны сатып алдым, оны айтқан жоқпын, жігіттерге сатып алдым деп айтқанда бәрі шығатын еді. Ей, саған бөлетін ек қой, ақшаны беретін ек қой деген сияқты, жарты ақшасын беретін ек қой, былай деп айтып отырды. Мен соны естігім келмеді, сол сөздерді естігім келмеді достар. Ары қарай түсіре бергім келді, мен просто көмектескім ғана келді да. Алик кезет айтады, мен қолданып лақтырып кетті дейді да. Осыдан кейін қалай айтады, мен түсінбеймін вообще достар. Мен до конца көмектестім ғой, до конца осы ауылбай жігіт нормальный болсыншы деп датаға чит жазған кездерім болды достар. Ол мен екінші рет аккаунт сатып алған жоқ, мен 6 рет те алдым достар. Мен 6 рет те бан алып кеттім, датаға 7 рет алдым. Даник рилдар қарап жүрді ғой, ё-моё, не қанша аккаунт ауыстырып тастадың деген сияқты. Аяқтан алып отырмын, сол беретін адамдар бар деп жүре бердім достар. В общем, сол осы уақытқа дейін сөйтіп читпен бан алып келе жаттым да достар. Мен дейтін 5M'нен сервер сатып алдық, Макс екеуміз, яғни Эдди Форбес арнасы екеуміз сатып алдық да. Осы сияқты жындығып тұрып контенттер түсірейікші, контейнерлерді шығарып тұрып түсірейікші, жануарлармен түсірейікші деп достар. Сондай 5M'нен сервер сатып алдық, Q-Style жеттер түсірсінші сояқта деп түсірткіздік, бәріне түсірдік, солайынан жүрдік достар. Білмеймін бұл жерде не болғанын. Алик кезет, сен өзің айтшы, саған осындай қалып тұрып көмектескен адам бар ма? Яғни саған мачинема, цинематиктар, қысқаша роликтар және де превьюларын жасап беріп, көмектесіп, өзінің бәр ойын, яғни өзінің секреттері дейді ғой, соның бәрін айтып, былайнан екі дауыс қылып жазасың, былайнан бүйтесің, былайнан сөйтесің деп көмектескен Дискордтан демонстрация қосып 2 сағатта отырып түсіндірген адамдар бар ма? Айтшы, осы уақытқа дейін сенің каналыңа контент түсіруге көмектескен, тура сөйтіп көмектескен адам бар ма? Айтшы, осы уақытқа дейін. Соны ойланып қарасай, саған үйтіп ешкім көмектеспеген. Сол сөздерді есіңе түсіріп, достойно шығып кету керек еді кланнан. Егер біз ұнамай қалсақ, кейіннен ұнамай қалсақ, барлығына жарияламай бізге ғана айтып шығуың керек еді. Бізге жігіттер сендер мынандайсыңдар, что-то ұнамадыңдар, шықтыңдар, рахмет сіздерге, все болды, мен өзім болам дегенде, біз саған еш нәрсе істемейтін ек ғой жалпы айтқанда. Просто мен өз еңбегімді ойлап отырмын, жалпы айтқанда мен де өз каналымда өзім видео түсіріп жүрмін достар. 2 күн 3 күн депті монтаждап жасайтын кездерім болған. Сол видеоның бәрін ойлап отырмын, тұрады бір ғана Алик кезет тұрады, анау мынау мен жамандап кетеді. Содан кейін маған қандай дизлайктар басып отыр. Неге түсінбедім мен. Не себептен Алик кезет? Соны айтшы. 2 апта Дискордқа кірмей қалған үшін мен сонда датао сондайым ба, болды ма, бітті ма, қалған бәрі қызықтырмай ма саған Дискордқа кірмей қалған? Мен именно Дискордқа кірем, оны түсте кірем, оны бәрі біледі, сен де білесің, мен тек қана түсте болатын. Баяғыдан түсте мені тауып алу үшін ғой, есіңде ма? Кешке қарай анда-санда өзің маған звондайтынсың, де Нұрчан, келсейші ауылбай түсіреміз. Мен бәрібір үйден осы офисқа келіп түсіріп көмектесіп кететін, білесің ба? Сен соңғы кезде маған звондаған да жоқсың, Алик, соңғы ауылбайдан кейін звондаған да жоқсың сен маған. Вообще мен саған өзіңе бір рет звондадым, что-там не соло түсіріп кеткенсің, күніне видео түсіріп жүрсің ғой. Анау что-там машина алдың ба не деп, машина суреттер көбейіп кетті ғой деп. Сөйтіп жағдайыңды біліп, анау сұрастырған білетін. Содан кейін сен өзің ары қарай түсіріп жүре бердің ғой. Одан кейін сен маған хабарласқан да жоқсың. ВК-дан бір-ақ рет жаздың, осы 3-4 күн бұрын ВК-нан шығар алдым да, Нұрчан, Тараздан андай машина бар екен, анау мынау деп. Мен келіп көріп кетсей, тема ғой, бірақ что-то қымбат сияқты ғой деп өз ойым жаздым. Мен саған ответ қайтармай игнор жасаған жоқ мүлдем. Егер сол жерден видео түсірейік, анау мынау, егер сол жерден сөйлескенде, хотя бы сол жерден ответ қайтаратын ек қой жалпы. Менің бір түсінбегенім, Морбитті неге жамандап кеткен Алик кезет? Морбит оған не істеді достар? Мен білем ғой, қарап отырмын ғой, Алик кезетке датаға, Алик кезет, сен үшін бәрі анау мынау дата біргеміз, Q-Style анау мынау деп жүрген адамдардың бірі Морбит, білесіздер ма? Басынан келе жатқан адам. Мен Морбитті уважать етемін. Морбит маған еш нәрсе істемеген, басқаларға артық әңгімелері бар шығар, оны өзім де білем жалпы, бірақ именно маған еш нәрсе істемеген Морбит. Именно маған до конца көмектесіп жүрді, до конца не істеді. Содан кейін айтып қояды да, Морбиттен тәрбие алған екен дейді. Достар, мен тәрбие алатындай кішкентай бала емеспін, мен тәрбиені тек ата-анамнан алам, болды. Морбиттен алмаймын, мен Морбитқа керісінше үйретемін достар. Барымды үйретемін, ол да маған үйретеді, и болды. Ондай тәрбие деген әңгіме жоқ бізде достар. Все, өзімізінше біздер дейтін үлкен жігіттеріміз ғой, жалпы айтқанда түсінігіміз бар. Қайда жоқ, кішкентай бала емеспіз. Достар, мен дейтін бұндай видеоны мүлдем шығарғым келмеді достар, білмеймін не ақ екен. Менің бұл видеоларымды білесіздер ме? Үйдегі ата-анам да көреді, мама көреді. Яғни кеше үйге барсам, мама айтады да, что-там не отыр сендерде, Алик кезет шығып кетті ма деп қояды. Аликті таниды мамаға, мен өйткені Аликті үнемі айтып жүреді, анау мынау Алик бүйтті, Алик сөйтті деп. Аликке өшін таңғалатын, саған қалай күлкілі ойнап береді осы деп айтатын. Ой, ол жүрген актер ғой деп айтып мен де кететін. Сонымен сөйтіп Алик деп жүрген адамымыз мен осындай тірліктер істеп отыр әші. Құрметті көрермендер, менің сіздерге әлі айтар ойым көп, барлық шындықты бәрін айтып отыра бергім келіп отыр да, 40, 50, 60 минуттай ол созылып кетеді да, бірақ тура осы жерден доғарайын деп шештім мен достар. Неге екенін айтайын ба? Кеше
түнге жақын Супер Кигач бізге Дискордқа кірді. Жігіттер, қалайсыңдар деді. Не жаңалық деді. Мен не жаңалық дегенде өзім немді айттым да, мысалы, осындай видео шығарайын деп отырмын, көрермендерге түсіндірейін деп отырмын, типа былай болды деген сияқты. Дұрыс түсінбей қалдыңыздар деген сияқты. Сосын Кигач айтты, "Я, негізі көрермендерге жалпы видео шығар, я оны сақтап қой" деді да ше. Сосын кейін айтады да былайынан, в общем, бұндай болған мен мүлдем қалаған жоқпын. Қазір көзімді ашып жұмсам, тура бұрынғыдай болып қалса екен дейді да. Тура бұрынғыдай болып видео түсіріп жүре берсек екен дейді да. Сол жерден Кигачлың айтқан сөзі жаман есімде қалып қалды, білмеймін. Сол үшін тура осы жерден доғарам достар. В общем, осымен біздің видеомыз соңына жетіп келе жатыр. Егер Алик дәл қазір сені мен ренжітіп қойсам, осы видеомен, егер осы видеоны қарап отырсаң, кешір, болды. Мен просто достар, былайнанда бір күні болсын біз Алик екеуміз сөйлесіп те қалуымыз мүмкін Дискордтан. Сол кезде жақтырмай сөйлескенімді қаламаймын мен. Алик кезет қалай деп, в общем, былай болып еді ғой деп сөйтіп жүргім келеді да, мысалы бәрімен нормально общение болғанын қалаймын. Немесе шын өмірде бізді YouTube бір жерге шақырып қалуы мүмкін да. Сол кезде анаң қара Алик кезет қой, жақындама деген қаламаймын да ондайды. В общем, анау Алик кезет барайық, жүріңдер, жігіттер, анаң қараңдар, қуанып бәріміз бірге былайынан еске түсіріп сондайды қалаймын да. В общем, бәрі жақсы болғанын қалаймын достар. Сол менің айтайын дегенім, достар. Осымен жалпы аяқтайын видеомды. Мен видео түсіруді тоқтатпаймын достар, қорықпаңыздар. Ертең міндетті түрде бір жаңа ойыннан деппін ғой, GTA 5-тен жаңа видео шығатын болады. Эксперимент жайлы достар, спойлер болып қалды. Давайте күтеміз. Ал ендеше келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.